Hello, I'm Brian Tracy, and today I want to talk to you about some ways Сәлеметсіз that бе? you can Сіздермен get бірге Брайан motivated Трейси. quickly. Мен бүгін өз-өзіңізді қалай No тез matter what you have мотивациялау done болатындығын to this айтамын. moment, you Кеше get не болғанына 24 қарамастан, brand new әр hours жаңа to күніңіз spend сізге маңызды бір every нәрсені single істеуге day. тағы да бір 24 сағат береді. Ең бастысы, мотивацияңыз жеткілікті болса With enough болғаны, motivation, барлығын да almost жасауға болады. anything is possible. Дегенмен, мотивация дегеніміз қалаған Isn't сәтте always пайда бола something салатын that нәрсе you емес. can produce Ал on ешқандай demand. мотивация болмаса, тіпті When your қарапайым жұмыстарда motivation is өте ауыр lacking, болып көрінуі even the мүмкін. most basic tasks can seem like Сондықтан, major obstacles. сізге өз мотивацияңызды бақылауға In order алуыңыз to be абзал, successful, және it's алдыңызда important тұрған to міндеттерге take қарамастан, control of your motivation and learn өзіңізді how to тез quickly ынталандырып motivate үйренуіңіз yourself, қажет. no matter what tasks you are facing. By far, the best way to Күні stay бойы motivated жақсы формада throughout болудың the day ең жақсы жолы is to motivate бұл yourself өзіңізді when you first таңертең wake up in the ертеден morning. бастап мотивациялау. If you would like to begin starting your days with a Егер little де сіз extra күніңізді motivation, толығымен атқарғыңыз check келсе, out these онда 3 бар tips болғаны for 60 секундта motivating yourself in мотивациялаудың just 3 60 амалын seconds. ұсынамын. First, use Бірінші, positive affirmations. позитивті The аффирмациялар value of жазаңыз. positive affirmations is Көп адам highly underrated. аффирмациялардың Positive мәні мен пайдасын affirmations айтарлықтай can be бағаламайды. used to accomplish a wide Позитивті range of goals. аффирмациямен түрлі They're мақсаттарға қол especially жеткізуге useful болады. when it comes Олар to әсіресе boosting мотивацияны күшейту үшін motivation. өте қажет. If you say something out Егер сіз loud бір often нәрсені enough, дауыстап жиі it won't қайталай be берсеңіз, long before your көп ұзамай subconscious түпсана оны mind шындық ретінде actually қабылдай believes бастайды. it to be true. Your Түпсана subconscious қиял мен mind шындықты cannot ажырата tell the алмайды. difference between something that is true and something that you Сондықтан позитивті аффирмациялар түпсанаңызды өзіңіздің жеткілікті түрде мотивацияланғаныңызға, зарядталғаныңызға және кез келген мәселені шешуге дайын екендігіңізге сендіру үшін жақсы жұмыс істейді. Мысалы, мотивациямды арттыру үшін өзім қолданатын менің жақсы көретін позитивті аффирмацияларым мынадай. Мен өзімді ұнатамын. Мен өзімді жақсы көремін. Немесе мен өзімді жақсы көремін және өз жұмысымды да жақсы көремін. Мен өзімді жақсы көремін және өз жұмысымды да жақсы көремін. Немесе мен өз ісімде ең күштісімін. Мен өзімді жақсы көремін. Мен күштімін. Мен өз жұмысымды жақсы көремін. Осы сөз тіркестері өте жақсы мотивация береді және есте сақтаңыз, нені жиі айтасыз, соны ойлайсыз, нені жиі ойлайсыз, сондай боласыз. Сізге тез мотивация алудың қажет болғанда, айнаға қарап, мына аффирмациялар бірнеше рет қайталаңыз. Мен өзімді жақсы көремін. Мен өз жұмысымды жақсы көремін. Мен ең күштімін. Бастапқыда бұл сізге далбаса болып көрінуі мүмкін, бірақ неғұрлым мұны көп қайталаған сайын, сіз өзіңізді соғұрлым жақсы сезіне бастайсыз. Көп ұзамай сіз қандай жағдай болмасын, керемет сенімділікті сезінетін боласыз. Екінші, күнді кешкісін келесі күніңізді жоспарлаңыз. Мотивация мен жоспарлау бірін-бірі толықтырады. Сондықтан жақсы ұйымдастырылған және өз жоспарынан ауытқымайтын адамдар мотивациясы күшті адамдар болып табылады. Күнде кешкі уақытта келесі күнді жоспарлауға уақыт бөліңіз. Тізім жасаңыз. Қажетті жұмыстарыңызды жазыңыз, оларды маңыздылығына қарай реттеп қойыңыз. Осылай жасасаңыз, сіз ертең не істейтініңізді ойлап жатып ұйықтайтын боласыз, және оянған сәттен бастап бірден әрекетті бастап кетуге жеткілікті мотивация туындайтын болады. Кешкісін келесі күнді жоспарлау арқылы мотивацияңыз артады, және оған бірнеше себептер де бар. Біріншіден, ол жоспардың болмауынан туындайтын вакуумды жояды. Егер оянған кезде сізде мұндай нақты жоспар болмаса, онда сіздің күніңіз бос, пайдасыз істермен өтетіні сөзсіз. Ал егер сіз күніңізді жоспарға қарап бастасаңыз, онда сізге концентрацияны сақтау оңайырақ болады. Екіншіден, ертеңгі күнді жоспарлау арқылы сіз ұйықтар алдында өз түпсанаңызды іске қосасыз. Ұйықтар алдында келесі күнді жоспарлаған кезде, бұл жоспарлар түні бойы түпсанамен өңделетін болады. Осы арқылы сіз тізімде көрсетілген барлық міндеттерді орындауға дайын болып, энергиямен оянасыз. Мұнаны есте сақтаңыз. Бүкіл аптаны алдын ала жоспарлаңыз, ал әр күнді жатар алдында жоспарлаңыз. Осылайша сіз әлде қайда ынталы әрі табысты бола аласыз. Және соңғысы, күн сайын мақсаттарыңызды жазыңыз. Сосын оларды қайталап қарап шығыңыз. Мақсаттарды қайта жазу және оларға түзету енгізу бұл өте пайдалы әдіс. Сіз бір күнде қол жеткізуді жоспарлаған қысқа мерзімді мақсаттарыңызды да, көп жылдар бойы жұмыс істеп келе жатқан ұзақ мерзімді мақсаттарыңызды да, немесе осыған ұқсас нәрселерді жаза аласыз. Ең бастысы, сіз үшін таңертеңгі ең маңызды мақсаттардың тізімін жазу керек. Мақсаттарды қайтадан жазу сіздің мотивацияңызды күшейтеді. Өйткені сіз өзіңіздің басты неге деген сұрағыңызды еске түсіресіз.
Көп жағдайда күнделікті әрекеттер мен міндеттер қызықсыз және маңызды емес болып көрінуі мүмкін. Сондықтан кейде оларды орындауға ерік-жігеріңіз жетпей қалуы мүмкін. Күн сайын таңертең міндеттерді қайта жазу арқылы сіз күнделікті жалықтыратын жұмыстарыңызды өзіңіздің негізгі мақсаттарыңызбен байланыстыратын боласыз. Күнде таңертең өзіңізді толығымен мотивациялау үшін бір қарапайым ескертпені жасап жүру өте қажет. Моторлы қайықты оталдырған сияқты дырррр дегізіп, сөйтіп күні бойы сол қарқынмен кете бересіз. Маған өз ойларыңызды жазсаңыздар болады. Ал мынау менің бүгінгі сұрағым болсын. Сіз өзіңізді мотивациялау үшін қандай әдістер қолданасыз? Видеоның астына пікір қалдырып, арнамызға жазылыңыз. Назар аударып қарағаныңыз үшін рахмет, және есте сақтаңыз, егер болашағыңызды өзгерткіңіз келсе, әрекет жасаңыз және кейінге қалдырмай қазір әрекет жасаңыз. Өз көздеген мақсатыңызға сенімді түрде қол жеткізгіңіз келсе, біздің Брайан Трейси клубына қосылыңыз, және ол жерде біз мақсатқа жетуге және Брайан Трейсидің арнайы бағдарламалары арқылы үзіліссіз дамуға назар аударатын боламыз. Біздің арнаға жазылуды, осы видеоға лайк басуды және достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыз. Кездескенше.